Дыбыс үндестігі, ассимиляция или гармония согласных. Ілгерінді ықпал, прогрессивная ассимиляция. Дыбыс үндестігі, ассимиляция или гармония согласных. Түбірі мен қосымша немесе сөздер аралығында қатар келген дыбыстардың бір-біріне ықпал етіп, үндесіп, бейімделіп, бірін-бірі игеру дыбыс үндестігі деп аталады. Дыбыс үндестігі заңдылығының үш түрі бар. Ілгерінді ықпал, прогрессивная ассимиляция, кейінді ықпал, регрессивная ассимиляция, тоғыспалы ықпал, прогрессивная ассимиляция. Ілгерінді ықпал, прогрессивная ассимиляция. Түбір мен қосымша немесе сөздер аралығында қатар келген дыбыстардың алдыңғысының кейінгі дыбысқа ықпал етіп, игеріп үндесуі ілгерінді ықпал деп аталады. Прогрессивная ассимиляция – это уподобление последующего звука предыдущему. Сөз дауыстыға немесе үндіге аяқталса, қосымша ұян не үндіден басталады. Балаға, бала мен, қолды, қол мен. Ескерту. Қатан іс және ш дыбыстары бұл заңға бағынбайды. Баласыз, балаша, барса, барсын, баршы, ойыншық. Дауысты және үнді л, р, и краткая н дыбыстарынан кейін өзгелік етістің т жұрнағы жалғана алады. Қарат, қарайт, түрлент, қызарт. Қар, кеш, күнем, паз, хана, тай жұрнақтары да бұл заңға бағынбайды. Жала, қор, арап, кеш, пайда, күнем, өнер, паз, емхана, әкетай. Сөз ұянға аяқталса, қосымша ұяннан басталады. Қыздар, қызға, тәжді. Сөз қатанға аяқталса, қосымша қатаннан басталады. Кітаптар, досқа. Ескерту. Сөз ұян б, в, г, д дауыссыздарына аяқталса, қосымша қатаннан басталады. Клубқа, отрядтан, Болатовқа, педагогпен. Сөздер аралығында алдыңғы сыңары дауысты, ұян не үндіге аяқталып, кейінгі сыңары қатан қ, қа дыбыстарынан басталса, олар ұянданып кетеді. Біріккен сөздер аралығында қара көз, қара көз. Талды қорған, талды ғорған. Бір қатар, бір қатар. Сөз тіркесі сыңарлы аралығында күз келді, күз келді. Жау қайда, жау қайда. Сөз ш дыбысына аяқталып, қосымша с дыбысынан басталса, с дыбысы ш дыбысына айналады. Қашса, қашша. Ішсін, ішшін. Алдыңғы сөз қатанға аяқталып, кейінгі сөз ұян б дыбысынан басталса, ол қатанға п айналады. Біріккен сөздер аралығында айтбай, айтпай, үсіпбек, үсіппек. Сөз тіркесі сыңарлы аралығында көп бала, көп пала, әкеп бер, әкеп пер.